Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында солтүстік Қазақстан облысында 4 жылдың ішінде 502 жобаға қолдау көрсетілді. Осының арқасында кәсіпкерлерге республикалық бюджеттен 5,2 миллиард теңге несие берілді. Бұл өңірдегі шағын және орта бизнестің өркен жайуына үлкен септігін тигізіп отыр. Петр Качуриннің «Радуга» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс істеп жүргеніне 5 жылдан асты. Еліміздің дамып келе жатқанына өзіміздегі өндірістің ұлғаюына нақ куә болдым, дейді ол. Қазір жаңа қондырғыны іске қосуға дайындап жатыр. Мен бұл жерде ең бастысы тұрақты жұмыспен жоғары жалақы аламын. Еңбек етуге жағдай жасалған. Қазір жаңа желіні енгізіп жатырмыз. Бұрын біз жұмыс істемеген қондырғы болғандықтан қызығушылық танытып, қолдануды үйреніп жүрмін. Кабель желілеріне арналған құбырларды шығару арналған қондырғының жалпы құны 57 миллион теңге. Оның 51 миллион теңгесі бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы жеңілдетілген пайыздық үстемемен несиеге берілді. Мы организовали новый участок. Жаңа участкіде диаметр 20-дан 110 мм-ге дейінгі жаңа құбырларды жасайтын боламыз. Бұған қоса әртүрлі көлемдегі полиэтилен қапшықтарын шығаруды бастамақшымыз. Және ең бастысы, шикізаттың бәрі өзіміздікі. Бұл бағдарламаның тиімді тұсы екінші деңгейлі банктер берген несиенің пайыз үстемесі мемлекет тарапынан субсидияланады. Және инновациялық жобалар үшін мемлекет кепілдік береді. Соңғы 5 жылдың ішінде жалпы құны 30 миллиард теңгені құрайтын 320 жоба жүзеге асырылды. Оларға мемлекет тарапынан барынша қолдау көрсетілді. Осы уақыт аралығында 1000-нан астам адам бизнес-кеңесші курстарынан өтті. Бағдарламаның тағы бір тиімділігі 12 мыңнан астам жұмыс орны жасақталып, 4100 адам тұрақты жұмысқа қабылданды. Осының арқасында өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына мемлекеттің қолдауы барынша әсер етіп отыр. Сандық Сәбитұлы, Төлеген Есенбаев, Ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.